Қазақ күресі. Қазақтардың ең көне спорт түрлерінің бірі. Қазіргі таңда Қазақстанда бұл жекпе-жек өнері халық арасында үлкен сұранысқа ие. Қазақ күресінің тарихы ұлтымыздың өмір тарихымен тығыз байланысты. Түрлі басқосулар мен мереке тойлар спорттың осы түрінің сайысынсыз өткен емес. Күші басым түсіп жеңіске жеткен балуандар халықтың төбесіне тұтар құрметті адамына айналған. Қазақ күресі күш жетілдіретін спорт. Ол адамның денесін ширатып, ұлшық еттерді қатайтады. Төзімділікке, батылдыққа, ептілікке, керек кезінде тез ойланып, әдіс таба білуге машықтандырады. Қазақ күресінде шалу, жата тастау, арқалай тастау, қол байлап күресу, салмақпен басу, тіресу, ашадан алу, аяқтың басымен іліп тастау, жамбасқа алып ере лақтыру, белінен қысып тірсектен шалу сияқты әдістердің бәрінде қолдануға болады. Балуандар кілем үстінде арнаулы жазық жерде күреседі. Ойынның ережесі бойынша қимыл үстінде адамға зақым келтіре күш жұмсауға, дөрекілік жасауға болмайды. Күрес бір жақтың таласы жығылуымен және жауырны жерге тигізілуімен аяқталады.